Исем Сизбаулы телевинесі өз ішін башлы эфирді хабарлар студияда Индира Сайфуллина. Бүгінгі шығарылышта. Баулыға Татарстан иқтисад министрлігі вәкілләрі келді. Баулы район қырларында біртүклі культуралар шешу түгеллену алдында. Язғы шақырылыш бір түркім егітлеріне харби қызметке азаттылар. Шушы күннәрді Татарстан иқтисад министрлігі вәкілләрі хәм Россия кооперация университетінің Қозан кооператив институты кооперациясы өзәге жетекшісі Тимур Усманов кіші хәм ұрташ мәкәрлік мәселелері бойынша Татарстан президенті Рустам Миннеханов білән видеоконференцияға әзірлік мақсатыннан Баулыға іш сәфәрін әкелділер. Сәфәр барышында районның бірнеше әйдәуші предприятиесі жетекшілігі білән ұшырашулар ұйыштырылды. Сәфәр барышында районның бірнеше әйдәуші предприятиесі жетекшілігі білән ұшырашулар ойыштырылды. Шундай предприятиелерінің бірсі Баулы икмәк заводы. Икмәк заводында 50-дән артық іш орны болдырылған. Шулайда кадрлар қытлығы бар. Предприятиеде ұшырашу барышында әлігі проблемы түп мәселелерінің бірсі боларак қоралды. Министрлік вәкілләрі башқа предприятиелерде де болдылар, шул есептен ауыл хужалығы тармағында да. Олар түгәрәк өстел ойыштырылды. Онда ойышмалар ішенлігінің ағымдағы мәселелері іш барышында туған қиындылықлар оларға дәулет ярдәме турында сөйләштеләр. Эшмәкәрләр исә үзләрен борчыган сорауларны бирделәр. Иң көнүзәк мәсьәлә квалификацияле эшче кадрлар җитмәү. Бу яктан авыл хуҗалыгы аеруча аксый. Зоотехниклар, тракторчылар, ветеринария табибларына кытлык зур. Түгәрәк өстәл артында шулай ук авыл хуҗалыгы кооперативлары булдыру мөмкинлеге һәм кооператив форматының өстенлекләре турында сөйләделәр. Республика районнарында авыл хуҗалыгы кооперациясын үстерү һәм эшлекле активлыкны стимуллаштыру Татарстанда дәүләтнең аерым игътибарына алынды. Мондый эш сәфәрләре шул максат белән оештырылды. Айгүл Габдрафикова, Айгүл Хөсәйнова, Илмир Башаров, Баулы телевидениесе. Басу қырларда іш қойны, район қырларында шешуның соңғы күннәрі. Қызылдар жәмғиятында бізнің түшіру түркімі болып қайтап, іш барышы білән танышты. 1976 жылдан берлі басу қырларда қызмет қойған механизатор Мүжіп Ғаниев бүгінді штурвал артында. Оңа енді 64 еш. Жанын тәнін жер ішіне бағышлаған механизатор бүгінгі күнді барлық оңайлықлары болған агромастер шешу комплексін ерлейм. Әлігі шешу жайланмасы үш үшіні бірге башқара, культивациялі шеше һәм катоклы. Хава тұрыш әйбәт, тағы яңырлар келек еді. Бүтінші әйбәт бұйыл, нашар болмады енді. Зор оңышлар үміт еті әбізінде шылай ма? Бек білсін, қызай білсін еді. Шәшкес әйбәт кіне болсын еді енді. Болсын деп ішләген тұрыш оқсақал механизаторы ұңайлы тракторда 2008 жылдан ішілі башлай. Бұйыл ол бір өзі 800 гектарда шәшу шәшкен. Қызылдар басуларында көбісінше пенсия яшындағы кішілер ішлей, яшылар мұндай ішке шыдамы дейлер олар. Тоған бір тракторда екісі де 20 елдан ортық механизатор болып ішілеген Олмасынға Түлін білен Ринат Ғайнетдинов сұңғы гектарларда бұдай культурасын чешелер. Яңғырлар бау сәйбәт болар енді оңышларда. Бұна ке еолы біт әлі. Аллаға шүкір. Әлі бүгін мен әнерсе шешесіз? Бұдай. Бұдай шешесіз. Ярар неше гектарда дейді қалайын бүгін? Мұнда әдетті бір 20 гектар шамас қалайын. Басуларыны иңләп бойлап йөргән трактор артында қора тузан йотып та һич тә зарланмаган чәчүче Ринат Ғайнетдинов янына да тукталдык. Ул бөртекләрне карап тикшереп, чәчкеч артында йөрүче. Мен баштан чәчмәдек без, нигенә культивацияларны тырма. Без әле соң гына чәчә башладык. Бар, бетә инде. Бу озак кыр. Соңга кыр инде. Зилләр җәмгыятының 3100 гектардан артык чәчүлек җире бар. Сабан культураларын чәчеп бетердік, азаққы гектарлары бара, температура 30 градус, ісілік, әгерден бір-екі сәғаттен қорасақ, енді 35-36 градусқа да жетті. Шуан қорамастан, шул ауырлықларына жеңіп, механизаторлар шәшуіне башқаралар енді. Шәшуіне біз бітірдік, Аллаға шекер, тапшырдық Құдайға. Әлі қалды енді біздің ұжым культураларына, тәрбиелер үшін шөгіленлеріне қаршы гербицидтар себебіз. Міне язғы сабан культуралары ең бірінші арпаны шешкен едік. Анарға мәлекейгіне біжеклер, крестосветный вложка деп әйттік енді, келіп шыға башылады, яфрақларын ашылар.
200 гектар мәйданда шул крестосветный бложкага каршы эшкертүү эшләрен алып бардык, караты деген препарат белән. Әле инде шөгыльләнәрнән менә тагын 200 гектар уҗым культураларын эшкертсәк, без эшне бетерәбез. Ришат Фәррахов сүзләренчә, сабан культураларын өстәмә тукландыруда булачак. Күчүп үләннәре белән көрәшне берәр атнадан башлыйлар. Янып пешеп басуда кайнаган механизаторларның төшке аш вакытына да эләктек. Биредә аларга итле аш, пылау, ипи, баллы чәй китергәннәр иде. Эсседән ул вакытта басуда 32 градус күрсәтә иде, кара тиргә батып, юсаң да агармас җир төсенә кергән куллары белән тиз генә тамак ялгап алганнан соң, кыр батырлары үз эшләренә ашыкты. Язгы шиләләрдә кемнәр икмәк үстергәнен онытмыйк, кадерләрен билек бәрәкәтле җирнең икмәген. Айгөл Хөсәйнова, Илмир Башаров, Баулы телевидениесы. 15 майда язгы чакырылышының беренче төркеме армиягә китте. Россиянең кораллы көчләре сафларын Баулы һәм Ютаз районнарыннан 15 егет тулыландырды. Армиягә китү пунктында иртән иртүк тормыш күрләде. Егетләр актив рәвештә теркәлү уза, ватанны сакларга китәр алдыннан башка мәшәкатьләр дә бар. Дулкынландыргыч мизгелләр дә булып алды. Хәрби хезмәткә китү һәр ир кешенең тормышында булырга тиешле җитди вакыйга дип мөрәҗәгать итте. Булачак ил сакчыларына район ветераннар советы рәисе Марат Гобәйдуллин. Мөмкин кадәр күбрәк күнекмәләр һәм сәләтләргә өйрәнеп, имин генә хезмәт итеп кайтуыгызны телим, диде ул. Китүчеләр арасында 3 егет Россия кораллы көчләре элитасында һава десант гаскәрләрендә хезмәт итәчәге билгеле. Киләсе төркем июн башында кузгалачак. Сүз уңайыннан армиягә язгы чакырылыш 15 июльгә кадәр дәвам итә. Быелгы язда безнең комиссариаттан 54 егет армиягә алына, 29-ы Баулы районыннан, 25-е Ютазыдан. Аннары көзге чакырылышка да ярак калмый. Индира Сайфуллина, Айгөл Габтрафикова, Илмир Башаров, Баулы телевидениесе. Баулы районында санитар-экологик 2 айлык дәвам итә. 2 айлык кысаларында күп кенә эшләр эшләнә. Шәһәр урамнарыннан шупшар җыелды, үзәк урамнарда асфальт катламы юылды, юл буйларындагы агачлар киселде. Районның барлык оешмалары, уку-укыту учреждениеләре катнашында Яшә Баулы елгасы гомум шәһәр акциясе дә уздырылды. Ул көнне Баулы елгасы һәм ярларын чистарту буенча зур эш башкарылды. Шулай ук халыкның яратып йөри торган үзәк чишмә буйлары янында чип-чиста булды. Бүген исә оешмалар гомум көч белән шәһәр зиратларына өме белән чыктылар. Йөзләгән кеше, дистәләгән техника иртән иртүк изге эштә булды. Шәһәрнең ачык бассейнын коюну сезонын ачуга әзерлиләр. Бүгенге көндә нинди дә булса микроорганизмнар үсешенә юл куймас өчен бассейн хлор белән эшкәртелә. Тулырак Айгөл Хөсәйнова язмасында. Көннәр әлегә салкынча тора, шулай булуга карамастан, ачык бассейн территориясендә коюну сезоны ачылуга әзерлек эшләре алып барыла. Баулы горсервис оешмасы директоры урынбасары Марсель Ибраһимов сүзләренә караганда, бассейн тәүлек әйләнәсенә күзәтү астында. Бүгенге көндә су бассейн кәсәсенең төбендә генә, анда тиешле күләменнән артык сыек хлор салынган. Су тулгач, ул нормада булачак. На данный момент по заливке бассейна ведутся работы совместно с водоканалом. Кроме того, здесь ежедневно в штатном режиме работают и охрана, и рабочие, подпост травы, уборка мусора. Ежедневно с утра подметаем. Пока что еще? Ну, территорию пока благоустраивают. Мы тоже подпост травы, в общем, все убрали, чашу почистили, заполнять начали. В принципе, пока все в штатном режиме. А чем мы обрабатываем? Что обрабатываем хлор. Жидкий хлор пока добавляли в воду для того, чтобы пока не допустить развития каких-либо там микроорганизмов. Грубо говоря, чтобы не позеленела вода. Купаться, конечно, запрещено. Где-то купаться еще. Здесь надо еще спуститься. Поэтому людей-то мы активно отгоняем, детей тем более. Потому что всем интересно, все по бортам спускаются. Надо понимать, бетон, если даже упадет, упадет в воду. Су бассейн кәсәсенә 2 линия аша килә. Әлегә бассейнга су кую вакытлыча тукталып тора. Наполнение бассейна 2 линии. Одна идет со стороны Васькина. Это у нас тоже скважина качает водоканал. И одна линия идет городская. Беренче июньгә бассейнны тутырып бетерү планлаштырыла. Айгөл Хөсәйнова, Илмир Башаров, Баулы телевидениесе. Баулылы Минноварис Шафиков күркәм юбилей бәйрәмен каршы алды. Аны тәбрик итәргә балалары, оныклары һәм шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Данияр Бакиров та килгән иде. Тулырак алдагы сюжетта.
Біздің түшіру түркімі келіп кіргенде Мейневарис аға көркем ертінің түрінде яз қияшыдай балқы бұтырайды. Оңа хешкіне де өз яшын беріп болмай. Егітлерше түз ұзын бойлы Мейневарис аға бабай дейерге тілді әйленмей. Харби тенгіз пехотасы киімін келешілі етіп киіп қойып, қонақлар күтейді ветеран. Мейневарис Шафиқұлы Шафиков Татар Тұмбарлы ауылында 5 балалық ғойлада 2-ші бала болып дүнияға келем. Кішкенеден ауыр іш ішлеп өсе. Бүйік Отан соғышы башланғанда Мейневарис аға 12 яш болам. 1 килограмм зілпі тамырына 2 килограмм 11 әләрі. Менің бардым да, шул қадары жеп, түш уақытта қойтқан ем, ауыл гүл гүрлеп тұран әрсәкей болдым екен. Әйткен, әне, апам әйті, аресте соғыш башланды. Соғыш башланған күннен башлап колхоз ішіне жигіле еш өсмір. Мейневарис аға армия сафларында ярақ күн шығышта қызмет еті. Армиядан қойтқаннан соң ешілік мұхабәтін халмені шыратып, шешлерін чешке бейлілер. Бірге матур парлы тұрмыш құрып, 50 елден артық ғымыр кешірелер. Бір ол, 2 қыз тәрбейлі бүстірелер. Қызған ішіға қаршы халме опа 10 ел енді мәрхұм. Қазір Мейневарис аға 8 ұнығына, 13 ұнықшығына сүйініп яшын. Әті біздің мен біле білгеннен тоң отқанда қараңғы білән тұрып, кем дегенде ерт сағат физарет күйесіп, үйдегі ішілерін ішіліп, ішке кетер еді ішілеген шоғында. Ол бізге бірнек балдайы ол тәліпшен тәртіплі. Бар білгеннерім мені әті үретті. Бар, ну, ол бізні инструмент білен ішлерге. Шөкіш білен, балта білен, пішқы білен. Біз аның... Мен 4-5 класта ұжы ұлылар білен бірге басып, пішен шаба едім. Значит, әлік бетенде отанына қазіргі шекелі кесіп, тұрап кетірмейләрі. Турманға барып, отын кесәдірек те, шуны алып қайтып, аннан пішқы білен, арқылы пішқы білен кесіп, кескенні мен яралған, мен ярып, тегі яралмаған әті ярадыр енді. Шылай, бар білген дүниеда нендей ішлеріні қазіргі уақытта білем, оларның барсында мені әті өретті. Әті біздің үшін бек авторитетлік шейінді ол. Біз оның көзіне ғына қорап настроенесін оңыдырық. Бек тәләпшен кішейінді ол біздің әлігі моментада да. Қар бірі бізіні тәртіпке салып, үйретіп тұра әлі де. Өзінің тәртібі бүтін жерде бар, қар бір әйбіріні ұрынына құйылған бұлсын, оның алған әйбіріні. Тұрыш, үш ярата, әлі де тек тұрмай. Өзі тілеген әйбірсін өзіп шіріге тұрыша, өзін шәйттіріп. Бақшада үшілі, иқатада өзін шәйтті барсында, қаманда. Бізіні де өз тересіне жиып, өзінше хаман тәрбиелеп тұра. Мейневарис оғаға түрлі жерлерді әшілерге тұры келе. Ол заманында бригадир да, ауыл советы рәйсі да бола. Лайықлы елға ұзақ еллар сельхозтехника үшмасында үшіліп шыға. Туған күнінде Мейневарис оға ең қадірлі кішілерінен құтлаулар қабыл етті. Шәһәр башқарма комитеті жетекшісі Данияр Вакиров құтлауда юбилей күніне ием үстеді. Айгүл Хүсенов, Елмир Башаров, Баулы телевидениесі. Узған елда нефтшілер ердәмі білен Баулыда бірінші тапқыр шәһәрінің мәдәни мұхиты проекты тұрмышқа ашырылды. Отына сайын түрлі мейданшықларда балалар һәм үлкеннер үшін бушлай шаралар өткәрілді. Проект қысаларында Баулылар танылған артистлар, ижади коллективлар шығышларын қорадылар. Быйыл да матур традиция дәвам итә. Хәр шәрсенбі күнне Баулының Октябрь мәйданында һәм Ял иту паркларында шәһәрнең мәдәни мөхитте проекты кысаларында төрле чаралар үтә. Гадәти булмаган уеннар, уку сәгатьләре балалар өчен аеруча кызыклы. Бу юлы китапхана хезмәткәрләре балалар бакчасыннан килгән нәни кунакларга китап күргәзмәсе белән таныштырдылар, кызыклы уеннар оештырдылар, китаплар укыдылар. Балалар хәтта төрле әкият геройлары да булып карадылар. Ә шулай да чараның төп максаты балаларны китапханага чакыру. Сегодня у нас для наших юных читателей подготовлено несколько акций. Вот одна из них – это «Здравствуй, будущий читатель». Мы приглашаем всех дошколят и их родителей записаться в детские библиотеки и читать, читать и читать. Также у нас для наших юных бавлинцев организована фотозона. Представлены книги детские, очень интересные. Рисование на асфальте.
и акция. Читаем книгу всей семьей. Балаларны икенче мейданчыкта музей хизмәткәрләре көтеп алды. Аларга экологик серпантин дип исемләнгән чара үткәрелде. Балалар табигат кочагында хәрәкәтле уеннар, викториналарда катнаштылар. Шәршәмбе көнне мәдәни мохит программасы бу көнне кичке зур концерт белән үзәк мәйданда дәвам итте. Индира Сайфуллина, Илмир Башаров, Баулы телевидение. Туған яқны үйрену музейінда соғышны хатын-қыз ойлап тапмады деп есімленген чара өтті. Онда Бүйік Ватан соғышы ветеранларының тұл хатынлары, тыл ветеранлары хам соғыш чары балалары хам Сударушка клубы әғзәләрі шақырылған еді. Шара бик жылы іштәлікті, хатирелерге бой болды. Ұшырашуны ұйыштыручы хам алып барушы музей хизмәткәрі Румия Шафиқова келген қунақларыны сәлемләді. Соғыш чары ауырлықлары оны кешкен кішілер сабырлығы хақында айтып өтті. Шорага соғыш ветераны толы ветеран оқытушы Нина Москвичева, тыл хам хизмет ветераны Сония Салимова, хам соғыш чары баласы Гасиме Сейтова шақырылған еді. Олар һәрберсе өзләренең башыннан кешкен ауырлықлар турында сөйләділәр. Нина Москвичева соғыш башланған күнде Қырымда Артек лагерында була. Уланда яхшы белгеләренә 5-нче сыныфны тәмамлаған өчен җибәрелгән. Шатлык һәм сөенечле җәйге ялы, кайгы һәм мин азаплар белән туған якларына кайтуға әүрелә. Площадке, каждый имел свою площадку, вот, играли в какой-то там мяч и прочее, прыгали, бегали, и вдруг нас пионер-вожатый говорит, дети быстро в палаты, дети быстро в палаты, это где-то около 11 часов было. Заходим в палаты, а там в каждой палате приемчик был, там все оповещение, вот, и вдруг здесь услышали, что выступление Вячеслава Михайловича Молотова, что Вера Ловна, и вот там на нас напали. И сразу же Севастополь бомбили, а вот прямо эти 12 километров от Артека, вот там военное положение. Бүгінгі күнді райондашыларға өзінің активлығы білен үрнек болған ветеран ұқытушы, тыл ветераны Сания Салимова да башыннан кешкен ауырлықлар турында сүйледі, хам өзі язған шығарны ұқып ешіттірді. Кешкенеден етім қалып, жан асырап ешеп, тә білім алырға ұмтылған Гасиме Сейтованың бала шағы турында сүйлегенін көпләр көз яшы ашатыңлады. Оқып шығып ғымыры бойы, медицин үлкесінде ішіліп, көплерге ғымыр бөлек ете ол. Шара соғыш турында жырлар, шығырлар білен үріліп барды. Баулының ветераннар советі шараға келген қунақларға істелік үшін соғыш шыры балалары істеліклері тупланған китапны бөлек етті. Шара көңілі шей табыны білен тәмам болды. Индира Сайфуллина, Илмир Башаров, Баулы телевидение. Бүгінгі күнді ауылларда, шәһәрде мәшитләр көп. Онда білімлі заман тәләпләренә туры килә торған дин әһелләре халыққа хизмәт итә. Әлбәттә, ҡайсығына имамны алсақ та, аның мусульман җәмәғәте алдында абруйы булсын өчен ул үзе халыққа үрнәк булырға тейеш. Ғөмүмән, иманнар алдында динебез киләчәге өчен зур җаваплылыҡ ята. Шундыйларның берсе Ҡызылъяр ауылы Жәмиғ мәшитендә 20 йылдан артыҡ халыҡ белән эшләгән имам Мәғдәнур хәзрәт Асылғәрәев. Баулы районында бүгінгі күнді рәсми түсті ошылған 11 мәшет ішілей. 2 мәшет тонтаналы ошылышын күті хам тағын 2-сі түзіліп келе. Йоңалары түзілгенше, хәр ауыл жерлігінің халқы күңіліне бұрынғы мәшетлерін юғиту тарихы терен ойылып қалған. Мына шушы бір мәшетіні, ең зор мәшетті біз болған, ол зор мәшет, Жәмиғ мәшетті деп аталған, ол мәшетіні хатта шит ауылдардан мында жиылып, мафти келген уақытта шушында өткәрә торған болғандар, ул безнең әле совет заманында да тұрды. Ул клуб табылды инде, Алла саклап инде. Һәм бу мәшит, икенче мәшитебезне дә, ул инде мәдрәсә, ул мына монда аның орнында инде яңадан булды. Бригад җырты. Қызылъяр ауылында 3 мәшит болған, динсізлік шешек атқан шырда оларының бірсі де қолмаған. Мәғдәнур хазірет бұрынғы мәшитлерінің тарихы, онда ішіләген имамларының өзмышлары хақында білгеннәрін бәйән итті. Ул йылларда ауылының өзәк мәшиті манарасын кесуді ауыл халқы көңілендә ұнытылмаслық із қалдырған. 3 кіші болған манараны кескен уақытта, оларының есімлерін әйтмегенде, Аллаһы тағала біләларына. Олар өз ихтиярлары белән бәлки кисмәгәннәрдер, чөнки юкчылык вакыты берсенә итек басарлык җен биргәннәр, икенчесенә икмәк биргәннәр. Мәҗитнең манарасын укырып ауылда диделәр инде аны мына йөрәк яргыш бер тавыш чыгарып, ягъни ул инде шундый жил ызгырған мында, яки ул мына шушы манараның
Аллаха Тағала тарафынан таушы шындай шыққанма, шул хатлы қорқыныш етіп, ғып-бетіп келіп түшкайынан. Халық елғышмай, олар сойлаған ауыл имамнары 20 илдан орта халыққа дини хызмет көрсәтіп еші. Кулларынан келгенше ешлер арасында оқулар ойыштыралар, үзләрі білгенне ешлерге үретіп қалдырырға тұрашалар. 20 ил дауамында Қызылыяр ауылы халқына хызмет еткен ауыл имамнары. Баулы үзәк мүхтәсибәте, үзәк мүфтият білен кеңәшләшіп, дус хам тату яшәгәннәр, төрлі ауыр бәхәсле мәсәлеләр килеп шыққанда бигрәк тә. Рахмәт. Мухтасибат, мана, хрейдана. Нарса бар без ана. Без ана, бля, нашла это. Ультизгина. Хабар бира, муфтиятка, муфтияттан, безга хабар кила, шула это. Хатта волда шушундыхал. Нишларга бельми, без кульвны, обхайте, помарга кирак волда. А ты син яндр гамбро. Яндр, минда хайда, кримани, нарса дивата лайну. Яндр, кулина, обхайте, кавинда. Бей минута, мин кульга, дуга, хула, бельми, мит нишларга хар. Мухтасибаттан барып, ол мафтияттан рұқсат алып, біз аның көмдік мұнашысында, аның рәуішін білірге керек, шылай бі тәртібін білірге керек, қоя нешілерге. Мұнашының кімі қаларда болып тұрап етіл. Дин юлыннан барған әр мүсілман кішісі өзіннен соң халқына файдалы дин әхілі, білімлі имам үретіп қалдырырға бұрышлы. Өзі изән шақта оны өз вазифасына матур етіп білгілеу, халық арасында матур хам хүрметке лайықлы ғамел болып саныла. Қызылярлар да бұяқтан бік бәхітлі. Ауыл имамнары бір фикірді, бір сүзді болып, ауыл мешітіне үріп, бірінші тапқыр намаз, Құрән оқырға үйренген, соңырақ медреседе оқып білімін көтерген ауылдашлары Фәнис Халфетдиновна 2012 жылда имам етіп білгілі. Үзләре бүгінгі күнгі шәйеш хазрәткә юнәлеш күрсәтеп, һәр дайым ярдәм итеп торалар. Бүгінгі замана имамны мәшетнең эшчәнлеген алып барырға да, финанс яғын қойғыртырға, күп көш һәм вақыт сарыф итәргә дә мәжбүр итә. Йәш имам Фәнис хазрәт сүзләренчә, мәшет ауыл халқы өчен дини ғилем, мәғрифәт учағы. Өлкәннәргә ияреп балалар да дини ғилемгә өйрәнә, аларның Коръәнне яттан белеп кенә түгел, ә мәғнәсен дә аңлап укулары хазрәтләр күңеленә хуш килә. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Мәшитте ифтар мәжлисләре, никах оқу, Құрбан бәйрәмнәре һәм башка төрле шараларға халық күп йөри. Соңғы елларда балаларны дингә тарту мақсатыннан каникуллар вакытында мәшит каршында лагерьләр берничә сәгатьлек кенә укуларда оештырыла. Кыйммәтчелек заманында ниндидер төзелеш эшләре алып баруда зур җаваплылык сорый. Олғы яқы біз пристройстарға ниетләдік, бүгін күнде аның түбәсін яуып терзелерін қойдық. Иншалла, мені ауыл халқы тарапынан 200 мүнге яқын тағын оқша жиылды. Аллах тілін рахматы болсын, біздің олдашларыбызға, әр біргізге Аллах разы болсын, хамды қабылдардан қылса ярар еді. Садақатыл жария болып барса ярар еді бұл күшілерге жиған берген хайыр садақалары. Иншалла, бұйылында мінен чек бұлыр, Аллах тілін рахматы білен, бәлкі екі яқыны бірге елғар бізді енді, атаплиен яқыларын есап бұлар мен еқпансын түгілін әйтелмейм әліге. Ну, алға таба барайынды. Рахмат, халыққа рахмат. Әгер ұлақта ғиратлар болса, бұлақта қатын қыздар болса, иншалла, біздің мәжітіміз тірілер, мәжітімізде көңілі болар деп үміттене бізінде. Ауылларда озан тоғышлары тынмасын, имамларға сау сәлемет болып, ауылдашларына хәм хақ дені бізге ұзақ еллар хызмет итерге насып болсын. Ишетуге тұраташтай қолам, тылсым күші сенде, әй озан, ғади сөзді, ғади мұңда түгіл, күклерден мәлі, сен қойдан, изгілерден изгі, әй озан. Индира Сайфулина, Илмир Башаров, Баулы телевинесі. Хүрмәтлі телевизор қараушылар, эфиріміз озағына яғынлашты. Мен сіздің білен сау болашам, исен, имен болығыз.
Здравствуйте, в эфире поздравления. 18 мая свой 60-летний юбилей празднует Магзянов Ахат Махмутович. В нашем городе это уважаемый врач-стоматолог высшей категории, заведующий стоматологическим отделением Бавлинской районной больницы. С большим юбилеем его поздравляют близкие, родные и друзья. В своем письме они адресуют имениннику следующие строки. Дорогой, сегодня тебе исполняется 60 лет. Поздравляем тебя от всей души с этой замечательной юбилейной датой, в которой так гармонично сочетаются жизненная мудрость, опыт пройденных лет и личностные достижения. Хотим на долгие годы пожелать тебе уверенности в своих возможностях, успеха, отличного самочувствия, уважения и любви со стороны родных и близких. Почетная эта дата и прекрасна, и жизнь прожита не зря. Гордимся, любим, поздравляем и дружно все тебе желаем. Пусть радость сохранится навсегда, и жизнь продлится на года. Удачи, новых совершений, тебе желаем счастья и добра. Ахат Махмутович, примите подарок, музыкальное поздравление. Ты знаешь, так хочется жить, наслаждаться восходом багряным, жить, чтобы просто любить всех, кто живет с тобой рядом. Ты знаешь, так хочется жить, просыпаться с тобой на рассвете, взять и кофе сварить, пока еще спят все на свете. Хочется жить, как не напишут в газете, взять и все раздарить, жить, чтобы помнили дети. Ты знаешь, так хочется жить. Всем объявить, я вернусь, даже если прибило. Раз.